Жахандану заманда көп тіл білетін адамның келешегі кемел болатынын бүгінгі қоғам түсініп келеді. Әсіресе ағылшын тілін меңгеремін дейтіндердің саны күн өткен сайын артуда. Себебі ол дүниеге таралған тіл. Қазіргі кезде ағылшын тілі АҚШ, Ұлыбритания, Канада, Австралия сынды көптеген дамыған мемлекеттердің ресми тілі. Біріккен ұлттар ұйымының 6 ресми тілінің біреуі. Ғаламторда біраз отырып зерттедім. Әлемдегі шығарылатын кітаптардың 85% ағылшын тілінде жарық көреді екен. Ал Қазақстанда 4000-ға жуық ағылшын тілді компания бар екен. Бұл дегеніміз, ерте ме кеш пе бәріміздің ағылшынша тіл сындыруымызға тура келеді деген сөз. Ассалаумағалейкум ағайын, бұл Қазаққа керек жүз кәсіп, мен Қанат Рамазан. Біз бүгін тіл үйрету орталықтарын ашудың қыр-сырына үңілетін боламыз. A is for apple, apple. B is for ball, ball. C is for cat, cat. D is for dog, dog. Иә, кәт пен доктың ит пен мысық екенін бүгінгінің балаларына теледидар мен күнделікті ақпарат ағынының өзі үйретіп жатыр. Олар ағылшын тілін тым ерте меңгереді. Ал қазіргі орта буын мен студенттер қайтеді? Үйренетін орталық іздейді. Тіл оқыту деген тұрсаңызға ие. Алайда қазір бұл дүниеге таза бизнес ретінде қарап, бірақ көп жерлерді байқаймын, бағасы жоғары болады. Бірақ қызметтердің сапасы төмен болады. Сол жағынан келген кезде көптеген тіл оқыту орталықтары өте көп қазір, шындап келген кезде. Олардың бірақ сапалысы өте аз. Айбек жастығына қарамастан кәсібін дөңгелетіп отыр. Ағылшын түрік тілдерін жетік меңгерген. Оның тіл үйрету орталығы негізінен студенттермен жұмыс жасайды. Біздегі бір оқу ақысы айына мысалы 12 мың теңге. 12 мың теңге дегеніміз ол студенттердің 50%-дық шәкіртақылары. Демек, Айбектің негізгі аудиториясы студенттер. Оқыту кеңсесі де, университет те. Ол оқу бағасының арзандығын оқушылардың санымен жауып кетеді. Әйтпесе, ағылшын тілін үйретудің бір айлық ақысы 12 мың теңге дегеніңіз қол жетімді баға. Айтқымыз келгені, ең бірінші өз тұтынушыңызды тауып алыңыз. Сіз кімге жұмыс жасайсыз? Қандай ортаға қызмет етесіз? Бағытыңызды оқушыларға бұрасыз ба? Әлде студенттер ме? Мүмкін зейнеткерлерді оқытатын шығарсыз. Міне, соны жақсылап зерттеп алу керек. Қай бағыттан табыс көп келетінін білу керек. Бұл орайда әрине студенттермен жұмыс жасаған ең тиімдісі. Шамаңыз келсе, өз орталығыңызды университеттерге және мектептерге жақындау ашыңыз. Белгілі бір аудиторияны таңдау керек. Оны таргетинг деп атайды. Белгілі бір аудиторияны таңдай білу де ол үлкен мағынаға ие. Себебі, мысалы, студенттердің ортасы, оқушылардың ортасы, мысалы, студенттердің ортасы болғанымен, сіз жаздың кезінде бұл кәсібіңіз қатты дұрыс жүрмейді. Себебі студенттер жаздың кезінде болмайды, немесе жұмыс жасайды. Оның барлығын ескермесе, кәсібіңіз алға басады деу қиын. Сол үшін бірінші айтатын кеңесім жұмысқа деген махаббат, екіншісі пунктуальность, яғни барлық нәрсені өз уақытында орындау, одан кейін үшіншісі біліктілік, яғни өзіңіздің кәсібіңізге деген махаббатыңыздың арқасында өзіңіздің біліктілігіңізді дамыту. Осы үш кеңесті беретін. Иә, егер сіз осындай курс ашуды ойлап жүрген студент болсаңыз, әр университет басшылығы сізге көмектеседі. Тек өз жоспарыңызды жақсылап түсіндіре білсеңіз болғаны. Арзандау бағаға, бірақ ылғи студенттерді оқытасыз. Есесіне адам саны толық, табыс үзілмейді. Жалға оқыту бөлмесін іздемейсіз, оқу ордасының бір бөлмесін тегін алуға да мүмкіндік бар. Қазақстанда мұндай орталықтар көптеп ашылып жатқанымен, біразы өзара бәсекелестікке шыдамай, қайта жабылып қалғандар да бар. Демек, халық сапалыны көре білет, таңдай білет деген сөз. Енді ұстаздар мәселесіне келейік. Ағылшын тілін болды, меңгеріп біттім деген нәрсе жоқ. Оны үйрене бересіз, көптеген бір ережелері бар, сөйлеу деңгейлері бар, тесттер бар, олардың бәрінен өтіп. Сөйтіп, құдай қаласа, өзімнің курсымды ашсам, осындай бір жеке кәсіп, және де тек ағылшын курсын емес, басқа да тілдерді мүмкін үйрететін курстар ашсам деген ойым бар. Толқынай білікті мұғалім. Онысы алатын айлығы мен рухани байлығынан ақ білініп тұр. Айтпақшы, бұл кәсіптегі ең негізгі тетік ұстаздың біліктілігі. Өзінің қандай деңгейдегі оқытушы екенін білуі өте маңызды.
Осыдан 10-15 жыл бұрынғы орта буын азаматтарының арасында өлмейтін мамандық деген тіркес болған. Оған мұғалімдікті, дәрігерлікті және теміржолшы мамандығын жатқызатын. Осы үш кәсіпті меңгергендер табыс көзін тапқан болып саналатын. Ал қазір бүгінгі күні ондай өлмейтін мамандықтардың саны көп. Солардың көш басында тіл үйрену орталықтары әсіресе ағылшын тілін үйрену қарқынды дамып бара жатыр. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев: «Әрбір қазақстандық үш тілді жетік меңгеру керек. 2020 жылға дейін ағылшын тілін білетін тұрғындар саны біршама көбеюі керек» деп айтқан еді. Мен группамда 10 адам бар делік, иә. Сол 10 адамнан бір күні 8 адам қалып қалады. Неге? 2 адам болды, курсқа қатыспаймыз. Ол нені білдіреді? Менде бір кінәрат бар. Сабақ қызық емес өтіп жатыр. Сондай деу болу мүмкін ғой, және де ондайды болдырмас үшін мұғалімге ол бір орында тұрып қалмау. Бірінші, әрине сізге мұқият ойластырылған жоспар керек. Енді бұл кәсіптегі шығын мен кірісті есептеп көрейік. Алдымен, білікті екі оқытушыны жұмысқа аласыз. Орта есеппен екеуінің жалақысына айына кем дегенде 300 мың теңгені шығындайсыз. Сондай-ақ, сізге арнайы көрнекілік құралдары мен оқулықтар керек. Жақсы кітаптар алу үшін орта есеппен 10-15 мың теңге шығарасыз. Және бизнес кеңсенің бір бөлмесін айына 100 мың теңге төлеп жалға аласыз дейік. Кабинет ішінде сіздің алаңсыз жұмысыңызға лайықталған жиһаздар болса, тіпті жақсы. Орташа есептесек, 450 мың теңгеге шығынданасыз. Енді кірісіне назар аударайық. Екі ұстаз 20 бала оқытты дейік. Сағаты 3 мың теңге. Аптасына 5 күн оқиды деп санайық. Демек, бір аптадағы сіздің табысыңыз 300 мың теңге. Айына 20 сағат оқыса, қалтаңызда 1 миллион 200 мың теңге пайда болады. Міндетті шығындарды төлеген күннің өзінде сіздің әмияныңызда 700 мыңдай қаржы қалуы керек. Ал қалған шығынның бәрі сіздің ақыл, ойыңыз бен біліміңіз. Good morning, teacher. Good morning, my darling pupils. Sit down, please. Қазір Қазақстан халқы ағылшын тілін үйренуден тәуелсіз мемлекеттер достастығының ішіндегі алғашқылардың бірі. Сондай-ақ, Қытай және араб тіліне деген сұраныс бар. Сондықтан шығыны аз, табысы көп кәсіпті бірден бастауға тырысыңыз. Немесе мындай түсінік бар, стереотип бар да, орыс тілді кісілерге ағылшын тілін үйрену оңай деген дүние бар. Ашындап келген кезде, мысалы, орыс тілді адамдарыңыз ә деген әріпті, ө деген әріпті ағылшын тілінде, мысалы, bird дейді, мысалы, құс қой, сол ө-ге ұқсайтын мысалы деген. Оны орыс тілді мұғалімдеріңіз айта алмайды. Біріншіден олар ң деген әріпті айта алмайды. Мысалы, дыбыстық жағынан біздің қазақ тілінен оңайлау. Негізі ң, ә, ө деген сияқты әріптерді айту орыс тілді адамдарға өте қиын. Яғни ол белгілі бір стереотиптер бар, оларды мүмкіндігінше жойып келе жатырмыз қазір. Ол қазақ тілі аудиторияға ағылшын тілін үйрену қиын деген стереотипті барынша жоюға тырысып жатырмыз. Тіл үйрету орталығын ашып, оны табыс көзіне айналдырудың тағы бір артықшылығы мынада. Сізде материалдық жағынан тәуекел аз болады. Жалпы кәсіптің екі түрі бар дейтін болсақ, біреуі өндірістік болатын болса, бір дүниені бір затты шығаратын болсаңыз, екінші жағы қызмет көрсету. Қазірде негізі көбіне өнім шығаруда сіз егер қызметіңіз алға қойған мақсатыңызға жете алмасаңыз, көптеген шығындарға ұшырауыңыз мүмкін. Себебі сіз шетелден керек дүниелер, жабдықтардың барлығын сатып алып келесіз, ал ойлағандай болмаса бітті, сіз банкрот шындап келгенде болды. Ал қызмет көрсету жағы болса, ол жерде мысалы тұтынушылар болмаса, сіз бір аса анау айтқандай бір неге кетпейсіз, минусқа кетпейсіз. Бүгінгі таңда ағылшын тілін меңгеру ғаламдық ақпараттар мен инновациялық технологиялардың ағынына кіру деген сөз. Демек, тілді білсеңіз, үнемі сұраныста боласыз. Біреуге үйретсеңіз де, кәсіпке айналдырасыз. Бағдарлама соңында мынадай бір кестені сызып көрейік. Мысалы, сіз ағылшын тілінің ұстазысыз. Мектептегі алатын айлығыңыз 100 мың теңге деп есептейік. Бос уақытыңызда қосымша табыс тапқыңыз келеді. Бірақ сіздің үйден шығатын мүмкіндігіңіз жоқ. Ендеше сол үйде отырып осы бағытта кәсіп жасауға болады. Ол үшін бір үйіңіздің бір бөлмесін жақсылап тұрып жарақтандырып қоясыз. 10 мың теңгеге оқу көрнекілік құралдарын, 20 мың теңгеге оқушылар отыратын үстел мен орындық аласыз деп есептейік. Болды. Сонда сіздің бар шығыныңыз 30 мың теңгені құрайды. Ал енді кірісін есептейік. Мысалы, ағылшын тілін оқытатын мықты маманның бір сабағы сағатына 3 мың теңгені құрады дейік. Сіздің мектебіңізде 10 бала оқиды деп есептейтін болсақ, сіздің бір сағаттық табысыңыз
30 000 теңгені құрады. Ал егер осыны бір айға көбейтетін болсақ, сіздің бір айлық табысыңыз 300 000 теңгені құрайды екен. Бұл дегеніңіз өте жақсы табыс табуға болады деген сөз. Әрине, ең бастысы оқушы сіздің мықты маман екеніңізге сенуі қажет. Бұл аптаға айтарымыз осы болатын. Келесі кездескенше аман, сау болыңыздар.